Біз Аздекор магазиніне келдік. Кеттік, мама, кір. Заттарымызды қалдырамыз. Тут нету этих ключей, oh my god. Достар, шоколадтар ана, мама, көрсеңізші. Короче, біз всегда алатын шоколадтарын ал, вот Ирка деген. Вот, короче, біз обычно алатын ше. Вот. А вот они, мама, молочные, вот. Ирка, да. Вот. Ой. Короче, вот 4050. Мынау темный шоколад Ирка. Вот Ирка деген осындай фирма. Осы фирма. Мынаның дәуі осындай тұрады. А вот эти, короче, тут есть и эти. Вот формочкалар. Міне, достар, сливкилар 2750, творожный сырлар 3750, мынандай Саушкиндікі, а нет, Саушкиндікі бірінші курс, а вот 3190. Вот, мынау 28 500. Че это? Вот катаифилар, жареный арахистар. Вот. Тут еще есть сгущенки. Вот мындай бар. Как, достар, міне мындай арахис жареный бар. Не болса. Вот, да. 990 теңге. Тирамису, палочки. Біз осындай шоколадик алдық, достар. Міне, тут есть разные посыпки. Не знаю, сами выбирайте. Короче, мы решаемся алайық па деп. Вот тут есть осындай посыпкалар. Мына жақта ноябрь екен. Тут есть осындай формалар. Осындай вот. Мындай шоколадқа, міне, дубайский шоколадқа осындай формочка, смотрите. Вот. Разные формалар бар. Осындай стеклянный. Лего. Міне. Осындай ленточкалар. Міне. Циферкалар, топпер, мындай упаковкаларға шейін бар. Достар, вот так вот. Так что келіңіздер. Вот осындай топпер. Оли джинсыға арналған формочки прям. Мына жерде бізде капкейктарға арналған осындай формочкалар. Разный түрлері бар. Вот. Міне, мынандай подставкалар да бар. Вот. 790, мынау кейк бокстарға, там мини нелерге, там столға. Вот мына жерде, как всегда, упаковка, подложкалар 160, 200 теңгеге дейін ғой. Міне, мынандай жұқа под, мынау уже қатты екен, 120 теңге. Вот. Тағы мына жерде тоже формочки. Вау, мына жерде бізде мынандай нелерге, қалай айтатын еді, муссовый да, осылай. Міне, бұл жерде бізде магазинный торттардың астына қоятын мынандай нелер ше, типа нелер тоже, типа подложки, но не для подложки де. Вот мына жерде де муссовый торттарға, а бұл жерде нелер, меш, кондитерский мешоктар. Мынау многоразовый, анау мыналар одноразовый. Міне, осылай. Бұл жерде мыналар пюре, мынау фисташковая паста 3390, 1800. Вот, короче, вот. Мынау глюкозный сироп қой деймін. А, жоқ, желе дейді. Вот фисташковый пасталар, вот осындай тұрады. Вот кішкентайлары бар. Міне чиз крем осындай. Это я, привет. Осылай, достар, бағаларын көрдіңіздер ма? Мынау бізде, короче, не поняла я. Ты осылай, вот. Ой. Достар, біз шықтық десеңіз, заттарымызды алып кет деп па, тексерейік. Е, стоят. Вот осымен біздің блогымыз тәмам. Ал біз не сатып алғанымызды алдыңғы видеодан көре аласыздар. Всем бай бай. Достар, бізде ауа райы бұзылып кетті, ал біз үйге жақындап қалдық. Міне, аспан күркіреп, жаңбыр кішкене, вот видите, құяйын деп тұр қазір жаңбыр. Осылай тағы бір найзағай болып жүрсе мына жақта қазір. Давай, найзағай де. Осылай.